қазір енді бұрынғы уақыттарда әйтеуір осындай жағдай болды ғой, мына қалайда біз мына шыраққа келген кезде киім келді тасатындамыз, ақпылардың бәрі оласы қамзол болып әкем болып келді, сосын ба шыға сала қамзол тастайды, бәрі әйтеуір орамал шешпейді ұйықтатқаннан. Мәсінде шешеді, дүйне барғасын шешетін шығар, әйтеуір былайша шешпейтін де. Сөйтіп бізде алла тағаланың бұл да бір енді бір ауылға мына батаның қалай кілтін берсе сондай бір соның кілтін берген ғой, енді кілт өзі не нәрсе жұс болады ғой. Сол біздің ана ғылымға, бәр нәрсе ғылымнан ғой, ғылымды меңгеруге бізге жеңілдік, оңайлық беріпті. Біз сонан бұнан да көбісі біздің шәкірттеріміз қазір айырылып қалды. Сол ғылымның арқасында мына сендердің қазір мына осы батаға жалғаны, бірінші осында кімдер жалған, мына Бағдат жалған, батаға жалған, қазір енді сол енді зікірді, зікір бұрында да болды. Ең бірінші мына зікірді маған жеті рет аятыл күрсіменен оқисың деген хабар келді. Сол аятыл күрсіні оқып жүрдім, кейіннен барып та енді 14 рет. Сосын мен енді 14 оқып жүрдім, 14-тің сосын тасбих санап қоямын, кейде ұмытып қаламын. Сөйтіп бір күн тұрсам, мына тасбихым біреу қарап дейді маған, қап қара болып тұр да. Алдында сосын санадым, қарасам 14. Сонда келіп мына тасбихымды беріліп кетті. Саған хикмет басталды міне. Сол тасбих әр жерде мына 14-ші тасбих қап қара болып тұр. Сол 14 мына зікір 14 санменен байланысты түсті, сонан кетті. Енді қазір бәрі санмен байланысты ғой, енді қазір ол санға біз дәрежеге жеткен жоқпыз. Себебі қазір мына Абай атамыздың да өзі қара сөзден негізі сөз қара болмайды, өйткені қуатты боласың. Абай атамыздың мына сөзінің өзінде де екі сөздің орны ауысып кеткен сандық нөмірі, бірақ соны түзеген ешкім жоқ. Ол анықтан анық тұр да. Мен де соны қазір айтпай жүрмін, сендердің араларыңнан енді соны табатындар шығар ма екен деп. Ол бір ма? Сол енді Шәкәрім атамыздың 280 белгіленбей қалған, яғни хикметпен байланысты. Онда мен енді белгіледім да, бірақ бір рет мына ұжынан туралы басқа сан келді де сосын қоя қойдым. Омай, бұның бәрі ерте. Демек біздің арамыздан осы жеті еркек шығады, сол жеті еркектің біреуі сол мүмкін Шәкәрім атамыз жалған, соны сандықпен белгілеп шығаратын шығар дедім да. Мен анау қазір енді оны пайдаланып жатқан жоқ, оны қажет етіп жатқан жоқ, сан Абай атаның өзінің санын қажет етіп жатқан жоқ. Сосын мен оны белгілеген жоқ, неғылған жоқпын, жарыққа шығарған жоқпын, Шәкәрім атам мынандай санмен байланысты деп. Бірақ арасында әйтеуір айтып жүргені бар. Сонымен бірге қазір зікір дегеннің өзі маңдай көзі ашу, бұл біздің мынау бақ болады не сор болады, ортасы жоқ. Егер де сенде бақ болмаса, онда сор болғаны. Егер де сенде ол сор тұрса, онда бақ болмаған. Міне осылай жағдай қазір маңдай көз деген, мына қазақта бар ғой, сор маңдай дейді, маңдай ашылмаған дейді. Осындай осындай кезінде ол қазақта болған. Қазір кезінде біздің аталарымыздың жалпы қазақ халқының көзі маңдай көзі ашық болған да, өйткені маңдай көз деген ол мына санамен байланысты. Кімде сана болатын болса, оған үн келеді, маңдай көзі арқылы, бәрі хабардың өзі маңдай көзі арқылы келеді, бас арқылы келеді. Оның іштен санада сөйлесу, көкейде сөйлесу, бәрі айналып келгенде маңдай көзі арқылы келеді деген. Осындай жағдайда қазір енді біз мына зікірге кірдік, зікірден енді ашылып жатыр, хабар алып жатыр әр жерден. Бірақ осының бұл бірінші кедергі көбісі мына сол хабарды алатын аналар, мен ұяламын дейді да ананы. Неге ұяласың десең, бұл дұрыс емес сияқты, яғни бұл ғұлама болып тұр да, бәрі ненің дұрыс ненің бұрыс екенінді. Құдай саған не берді, соны сен жариялауың керек та. Ол дұрыс па? Кезінде бізді мазақ қылатын тұғын дейді, мынау не жазып жүр деп, не айтып жүр деп. Шынында талай академиктер сен не жазғансың дейтін тұғын, ал сол қазір не жазғансың дейтін де академиктер сен де түсініп оқып жатсыңдар ғой. Соны тараттық, білмеймін құдай осылай жаздырмады, сендер соны оқыңдар деп. Соған айтсаң, ең болса осыны бір мынау қазақ емес шығар дегендер де болды да, мынау қазақ емес мынаны жазу деп. Бірақ қайтадан қазақ тілі екен, сол тия зікірде түсіп жатқан хабарланып, оның ішінде үн бар, оның ішінде шындық бар. Құдайдың өзінің сол шындық сендерге ол бірінші сынақ. Соны үнемі таратып отырмасаңдар, сонда өз маңдай көздерің тежейсіңдер, жабасыңдар. Ол бір. Сол шындықты ол оқыған адам, ол қуат қосу деген ол сол. Ол өзінде тадырғаны сөз таниды, бірде бірде сол арқылы ол түс көреді, сол арқылы ол өз жанын тазара бастайды, сол арқылы әйтеуір сенен қуат алады,
сенің бір болып өйткені мына красный маға, белый маға, мына черный маған көзіне зерттедім де, солардың бәрінде ерекше бір сөздермен неғады, бір адам түсінбейтін сөздермен. Осындай Алла Тағала бізге сол сөздерді түсіріп жатыр, соны тарату керек. Ол осыдан бір тоқта екінші, кейін мына зікірді неғып жатыр ма, бір жалғаулық пайда болады да. Ой, қойшы соны, оны кәйтім осыны дейді да, сөйтіп ана ібілістің бір қақпанынан түседі. Себебі 282 сен ана зікірдің жүйесіне міндетті түрде жалғануың керек. Қазір сендердің әлі 282-ға шыққан жоқ. Олар ма, сонан кейінгі ең тағы бір үлкен бір қиын да осы сынағы бар ол кезең, ол не, ол ақындық. Қазір бәрінде де ақындық пайда болып жатыр, үн келіп жатыр, әйтеуір өлеңге ұқсатып жазып жатсыңдар ма. Сөйте-сөйте адамда бір енді кейін бір уақыт болады, шабыт келеді, болады. Не нәрсені де өлеңге оп-оңай айналдырып тұрады да, сен ойыңды, кез келген ойыңды, сен ақын ғой, бірақ сен кез келген ойыңды өлеңмен жеткізіп жатсың, қазақ, соны тақпақта сөйлейтін ғой. Кезінде осындай болған ғой біздің аталар, әжелеріміз де кезінде үлкен шалдар да тақпақта сөйлей беретін тұғын. Осы не, осы мынау, ол да бір маңдай көзбен байланысты ашықтығында ол ақындық. Осы кезде енді ібіліс аңдиды. Ібіліс аңдиды да ібіліс неден түсіреді? Бірінші ібілістің аңдайтынды бұндай кезде ата жолының білім кезінде маған 6-шы кітапты жазған кезде ібіліспен кездестіріп мен қолымды алған, сен жеңдің деп. Мен ойландым, қалай мен мүмкін емес деп. Сөйтсем бұл атаулының жазбасы сол кезде дәрежесі түсті, енді соны меңгергендер енді оған ібіліс енді кедергі қоя алмайды білімден деген сөз. Яғни әруақтар сол кезде білімден, қазақ халқы сол білімнен алға шықты, жеңіс жеңді білімдік тұрғыда. Сонан кейінен барып енді мынау мойынменен байланысы түсті, ібіліспен енді мойыннан ұстайын деді, яғни ол әйелдер арқылы ол тамақ. Қазіргі жағдайда енді сол ақындықты меңгергеннен кейін көбісі Құранды дұрыс оқымаған қазақшасын. Бір екі рет оқиды да қояды. Ал оған ібіліс міндетті түрде сенің білімің жетіспейді. Ата жолын толық сен меңгермесең, сені міндетті түрде қақпан құрады, саған серік қостырып қояды. Қазір енді бұл осы уақытқан айтылмай келді. Қазір кез келген керемет деген Мұхтар Шаханов бар, Мұхтар Мағауин бар, анау сұраған өлеңдерін бәрі оқысам, қазір отырған мына Жазушылар одағының басшысы Ұлықбек кім, осыларды оқысам, бәрінде де Аллаға серік қосу бар, Аллаға ортақ қосу бар. Бұны қазір шошып кетеді айтсаң, өйткені олар өздері біз ақылымыз оған жеткен жоқ. Мен оны айтпай үндемей жүрген уақыт кезең келеді. Ертең осыны екінің бірі сендер танитын боласыңдар. Мына жерде мына сөзінде серік қосып тұр, мына жерінде Аллаға ортақ қосылған деген халық ертең кітаптарын сендер лақтырады десе олар сеніп отқан жоқ. Осындай біз қазақ халқы зұлымдыққа ұшырағанбыз. Сондықтан енді соған тек қана Аллаға серік ортақ қосылмаған сөздер біздің қазақтың жырауларында тұр, біздің қазақтың ақындарында тұр, біздің қазақтың билерінде тұр, біз Абай Шәкәрімде тұр. Бұлардың өлеңдерінде, сөздерінде бірде бір Құранға қайшы сөз табылмайсыз. Бәрі үндесіп тұр да, міне жетім деген. Біз солай сөйлеп үйренуіміз керек. Мінекей сөз жөсі ел жөсі деп. Сондықтан осы ақындықтың осындай қақпаны бар. Сол қақпанға түсіп те, ана тері санап, неше түрлі сезімге енген өлеңдерді жаза бастайды, сондай пікірлер айта бастайды да, сосын ақырында барады да, жалпы неге жындарға толық жалғанып соған қызмет жасап кетеді. Осындай арамызда болды ғой, шәкіртіміз бір өлең жазып жүріп қамшыстап жүрген болды. Мен қайта қайта ескертім, абай бол, абай бол. Кезінде Шәкәрім атамызға жас кезінде әкесі өлген кезде мына қоңызға қарап отырып өлең жазамын ғой, ей қоңыз, сенің де жаңағы нең жоқ, мен де сен жетіммін деп соны Абай атаға оқып берген екен. Абай атам соны тыйым салып тастады, енді өлең жазбайсың деп. Яғни сезімге анаған кіріп кетесің да, онан шыға алмай қаласың деп, енді өлең жазбайсың деп. Қазіргі біздің жастарымыз жазып жатқан өлеңдері, біздің тарапымыздан айтып жатқан әндердің бәрінде де арасында қарап отырсам, арасында Аллаға ортақ қосу, серік қосу бар. Қазақтың сөзіне лайық емес. Тіптен қазір біздің ел билігінен бастап бүкіл қазіргі философтардың өзі Аллаға ортақ қосады. Ол қалай? Біз дейді мына кредитті жеңілдетіп халықтың әлеуметтігін түзейін деп жатырмыз дейді, түзеледі дейді. Халықтың әлеуметтілігі деген ол рухы, ол ақылы, ол жыны, ол жаны. Негізі жан, ақыл, жын осы үшеуінен Алланың назары тұрады. Яғни Алланың назары, рухы Алланың өзінен келетін деген.
таза қылу. Осы төрт нәрседен осы Алланың назары тұрады. Осыны дейді, біз сен кредитпен жүресің бе, ақшаменен? Дүние менен пышақ жеңіл тірсікпен сен жаның жүресің бе? Сен соған ақылың кімге ме? Әлеуметтілік деген сол ғой. Әлеуметтілік топ мінекей осы біздеріміз мінекей. Осы бізде қазір жан туралы білім бар, кітабымыз бар. Рух туралы біліміз бар, ол Шәкәрім атамыз. Шәкәрім атамыз басынан аяғына дейін Құранның рухын сол 280 хикметпен дәлдеп қойған. Міне, рух туралы білім бізде толық бар. Тек енді біз ана Құранды оқып, сол арқылы өзіміз түсініп алуымыз керек. Ақыл туралы біздің барлық ол қанша болсын, ақыл туралы біліміз бізде тұр. Ол Абай атамыз. Абай басынан аяғына тұрған ақыл мінекей. Қай нәрседе қалай істеу керек, ақылдай мінекей. Осы нәрсенің бәрі өзімізде тұр ғой. Осы күнде тұр енді, қазір ата жолында тұр қазір. Енді оған не істеу керек? Енді Құранды оқу керек. Енді қазір біздің жетіспей жатқан дүние мінекей. Маңдай көз арқылы ғана еншілік те енді. Бата да, Құранға жалғану да, қандай ісің де бәрі маңдай көзсіз атқарылмайды. Оған енді келдік, міне қатаң тәртіп болады деп зікірді ескертіп жатты ғой. Міне соған келдік. Сонан кейін енді зираттаған кезде егер де әйелдер осындай қамзол менен, еркектер мына шапан менен Құран оқымайтын болса, ол зират қабыл болмайды. Осылай түсіндік. Міне, зиратқа шығасыңдар ма? Құран оқитын еркек міндетті түрде шапан болу керек. Енді жұмыста қазір ол ондай заман емес. Сен жұмыста да көшеде былай шапан кір деп мына жастарға айта алмаймыз. Бірақ мына үлкендеріміз де міндетті түрде мына Құран қатым оқисың ба? Сен құлыққа бата бересің ба? Шапаның болмаса, сенің батаң қабыл болмайды. Осыған енді. Сендер сондай осындай шапан киіп, қамзол киіп жүрмесеңдер, онда әуре болмай ақ қойыңдар. Біз мен бата алып беріп қарық қыламын деген ол болмайды. Міне осыған міне енді келдік келдік. Киім ең бірінші ол міндетті түрде болу керек. Соған жалған тұру керек, құрандарың болу керек. Сонан кейін әрбір аққуың болсын, сұңқарың болсын, ол міндетті түрде 15 рет кем дегенде Құран оқылу керек қазақшасы. 15 рет Құранды оқымасаң, бұл бәрі ертең сендер маңдай көздерін ашып атан, көпсің жолда қаласыңдар. Осыған келіп біз тағы да тірелдік. Ал ата жол жазбасы туралы ол әңгіме жоқ. Оны қазір үштен бірінде білген арамызда әлі шыққан жоқ. Егер де мен соны күтіп отырмын, үштен бірін толық меңгерген болса, өз сұрақтар туындай бастар еді да? Оған әлі жеткен жоқпыз. Себебі мен өзім де әлі толық түсінбейтін талай жазылған нәрселерім тұр да. Ол түсінбейтін себебім, мен енді оның хикметіне жолыққан жоқпын, бірақ маған жаздырып қойды, соны мен де күтіп отырмын. Ол хикметке жол үшін ана толық меңгеру керек. Біз қазір осыған міне келдік. Халықтың арасында енді көріпкелдер шыға бастайды, аяндап түстерді көріп жатыр, халық арпалысып жатыр. Бір жағынан кім енді тағы жеңілдік келді, бұрынғы ауылдың кезі сияқты, кім намаз оқиды, кім өзін өзі таза ұстайды, кім ғанады, маңдай көзі ашылуға енді оңай жеңілдік мына кілті түсті деген сөз. Өткенде кілті беріледі деп еді ғой. Міне Нұрмағамбет. Қазір қарасаң Нұрмағамбет пен Нұрғиса-ны салыстыруға болмайды. Нұрғиса деген ауылдың кезінде ашылды, бұлдан қырғыз қалған жоқ, қазақтың ішінде қалған жоқ, барлық жерде алып қызмет жасады ғой. Енді қазір ең ауылдың мықты шәкірті осы болдым дегеннің үлгісі осы Нұрғиса болу керек еді. Бірақ сол кездегі ана өзіміздің қалай осылай жасаған әдеттерімізден кеттік те соның бәрі жинап алған, әлі кезге дейін тазарып болған жоқ. Кеше ғана осы намаз оқығаны оңып болған жоқ, алдықта қосып жібердік Нұрмағамбетті. Нұрмағамбет көре бастады да маңдайға хабар келе бастады. Көп болса бір айға да толған жоқ қой намаз оқығаны көріп. Міне осындай енді халықтың арасынан шыға береді. Тек сен ғана өзіңе толық таза тамақ жеп, таза келсең болды, маңдай көзден тегін жалай берді. Бұл Алланың, ол ешкімнің кереметтігі емес. Бұл Алланың біліп жатқан бізге қазаққа сыйы тағы да. Міне осыны уақытын пайдаланып қалу керек, осыны меңгеріп қалу керек. Қазір бізге жеңілдік беріп жатыр ма, осыны меңгеріп қалу керек қалайда. Мүмкіндік енді мына кісіге айттық кезінде, осындай кемпір қамзол киіп жүресіз ба деймін, жүремін деді. Кемпірлікті сақтайсың, онда мен де Құдайдан сұрайын, көде беремін дедім да. Алла тағала осы мына кісінің осы мына сынақтарын жеңілдетті. Бірақ соған қанша уақыт енді әлі жақындап келе жатыр да, әлі толық келген жоқ. Ол да сонда қазір осы өзіңнің неңді осы дәстүрің аса дәстүрін меңгерсең болды, Алла тағала берем деп тұр да.
Енді қазір осы қанша 8 жыл болды, бала жоқ деп сендер қиналып жүрдіңдер. Бұрынғы бұрынғыларға ол біз мен айдан оны анаң бәрі. Сен оқын айтасыз, мен кім біледі ертең? Жасылдан кейін беремін, Алла береді. Құдай береді деп біз соған, соны өзіміз пайдаланбай жүрміз, соны пайдалану керек та. Оған қарсы тұру керек. Өзіңмен өзің күрес. Бұл киімде тұрған не бар? Мені жұрт жамандай берсін, саған қайда сен сонан қазір сенде рахаттан жүрген жоқсыңдар ма? Осындай осы қазір астық деп жалаң астап суға түсіп жүргендер ба? Ал сендер қарасаң 3-4 қабат киіммен жүрсіңдер. Бірақ әлде де қарап отырсыңдар, сендердің тартқан орамалдарыңа, сендердің ана қарап бір ойдан, мына әлі көшеге қарайды ау деп. Жұрт маған қалай қарай деген деп. Құдайдың назары қалай болады? Алланың назары маған түсе ме екен? Маған жанынан, жынынан, маған ақылдан қуат берер ме екен деген бір ой жоқ. Қазір енді Құрандағы көп аяттарды біз өзіміз түсінбеген, сендер түсінбегеннен кейін қазір одамыз міне қасірет енді келеді. Себебі Құранның аяттарының көбісін жасырып халыққа теріс басқаша түсіндірген, ертең соны халық түсінеді де, анау тұрған имамдарға, анау тұрған кәне хазіреттен дегенде бетіне түкіре бастайды. Көріпкелдік туралы қаншама соғыс болды, Құранда ол тұр аят. Оны кім білмейді? Оны не білмейді? Сенің алдыңнан шыққан кезде дейді, ей Мұхаммед пайғамбар дейді, сенің алдыңнан шыққан кезде дейді, олар айтады дейді, әзір не деп айтты деп. Не айтты әзір деп айтады? Сенен сұрайды, олар бір-бірінен сұрайды дейді. Сонда аят тұрды, осы шешкен біреу жоқ, оған жоламайды. Ол әзір деген кім дейді? Әзір деген сол көріпкел періштенің аты. Ол ұғым қазақта болған кезінде, әзір деген. Ғана әр кім, кімде кімде көріпкел маңдайды көз ашылатын болса, сол әзір періштеге жалғанады. Ол Құранда тұр ғой. Соны қалай халифа Алтай адамымыз сол сөзді тауып орнынан қоя білген. Міне Құран құдірет. Сен соны түсінбесең де, сен ана әзір деген сөзді түсінсең, сен ана кітабыңға жазылып қалады. Міне Құранды қазақша түсінбесең де оқи беру деген ана ақпарат сенде дерек тұрады да. Сен түсінбейсің оны, бірақ ана дерек тұрады. Осындай сөздермен Құранда әр уақыт туралы да, біздің осы беріп жатқан батамыз туралы да, ол дейді, ондай жағдай дейді, сендердің сөйлегендерің сияқты дейді. Сендер бір-біріңе сөйлегендерің сияқты дейді. Болады деген да? Сонда бір-біріңе сөйлегендерің сияқты сөйтіп өліктер сөйлеседі деп тұр ғой. Ол қалай? Сонда қана аққу сұм қара ақылды. Ол Құранда тұр сол аяттар. Біз оған әлі халыққа соны түсіндіру, өйткені халықтың әлі жүрегі жабық. Ол аяттар халықтың жүрегінде жоқ. Ол ұғым жоқ. Алланың назары халықтың жүрегінде жоқ. Сонан кейін біз оны әлі түсіруге, бірақ аз ғана топ қазір осы бізге беріп отыр, осы бақытты бізге алып шығуды. Сондықтан енді бізде енді тәртіпті енді қатаңдата береміз, келетіндерге талапты қоя береміз, араларын ере алмағандарыңызға сосын бөлек шығара береміз. Өйткені сендер бізге ере алмай қалғандардың өзінде де анау кезінде ауылдың кезінде гармат болдым дегендерден әлдеқайда артық тұрасыңдар. Кеше ғана маған сөйлесіп жатыр, ауылдың баласы сізбен түсесейін деп еді серік деп. Неге десем, сіз дейді ауылдың атын жамылып ақша тауып жүрсіз деген сонда, сосын алдында мен ана бір ұрысында қойған. Себебі қазір қарап отырсаң, керінше ауылдың атын қорға қойғаннан мен ұтылып жатырмын. Бір жыл жұрт қашатын болды. Ауыл ата жол десе, ана ішінде не кіріп алған, айтпа бұл секте екен ғой дейді. Сосын енді ақша салып соған Құран оқытатындар қорқады, қызметін айырып қалады. Себебі неге? Ол сотталған анау Тарбай Қыдырайлының атындағы ата жол деген ол сондай дегенге сен ақша салғансың деп мен соңынан ертең соттап жібереді деп қорқады. Өйткені соттың үкімін әлі Тоқаевты оны шешіп қайтарған жоқ. Сонымен тұр ғой. Сондықтан мен оны әдейі істеп отырмын. Оны қайта Тоқберген немесе Тәңір қалауы Тәңірге жол дейтін болсам қайта жұрт оймын жаңадан бір топ асылған екен деп қайта жұрттың бәрі жағылып ақша салар еді да. Көрейінші тексеріп көрейін деп анауызда мұнауызда. Қазір қайта жол жабық ана масқаршыларға, кешегі боқтағандарға, оларға бәрі ана ішіндегі сөздің өзі құдірет. Ата жолы ауыл дегеннің өзінен ақ олардың ана аллергиясы пайда болады, қышымасы сөйтіп оған жолағысы келмейді. Мен әдейі өткен ауылдан не қалды? Міне сендер ғана қалдыңдар жүрек ашқан. Ертең сендер кеткеннен кейін ұмытылады, өйткені жоқ қой енді. Сосын кішкентай ғана кітап қалды. Сосын тағы не қалды? Анау арсыз қасына ерген шәкірттерінің жасаған осы арсыздықтар ертең соның бәрін талайды.
әттең сол кезде мынаны білген кезде осындай жағдайдың кезде біз басқаша болатын едік қой деп қалып ертең осылай әңгіме айта бастайды да. Сендер осыны неге бізге үйретпедің? Ауылдың кезінде де осы болыпты ғой, сонда ауыл сендерге айтпаған ба дейді. Ал көбісі айтады ауыл деген кім дейді қазір. Енді келіп жатқандарым сөйтіп отырып енді ана баласы анау тұрған мекенгүлі бар, нұрсұлуы бар, тоқберген ақша жасап жатыр деп сонда ауылдың атын өшіруге әбілістің қызметін атқарып жатыр. Міне ол болып жатқан жағдай. Осыны мен емес, оны сендер айтуларың керек та. Бұны сендер жазуларың керек жан жақтан. Қалайда ауылдың атын жоғалмайтындай біз осы аман қылу керек. Сендерменен болды, ертең 7500-ден басқа ауылдың басқа несі жоқ беріңіз қалған. Енді соның 7500-ден ертең 75 шыға ма шықпай ма? Болды, сонымен ол ауылдың еңбек солай бағаланып талып болашақ. Ертең өтеді ғой, біз балдарға оны тықпалап қойған олмаймыз. Оның орнына ертең, ауылдың орнына ертең мына кімдер келеді орнына. Нұрғисалар келеді ертең, Нұрмұхамбеттер келеді ертең. Осылар келеді ол, сонымен ауыса береді, ауыса береді. Біз қазақ халқы қанша дегенмен бүгін күнде өмір сүреміз деп көрдім. Бүгін қалай болды, бүгін кім бізге кім керемет, ертең Назарбаев та осы қаншама осы қазірдің өзін ұмытып қалдық. Астананы салды, қаншама еңбек етті, қаншама әйтеуір қазақ халқы осындай дүкенден нан түгі ешқандай ештеме тұрмайтын еді да кәдімгі қурап тұратын, сол уақыттан шықтық қой мейлі. Әйтеуір бұл біздің бір бірімізге соғыстырмай, мейлі түрмеге қамасын, бұзықтарымыз мейлі былай болсын, әйтеуір осындай дәреже жеттік қой енді. Соған шүкір деу керек та, біз өзімізден болды ғой арыятыменмен. Соның өзінде қазір ауырып еді, Назарбаев ұмытылды. Ертең ол өзіне кетіп кетсе, ол бір екі айдан кейін ақ ұмытылып кетеді. Соны болмағандай. Міне біз сондаймыз да ертең. Абайды кім қазір қадірлеп отыр? Ал енді келген аталар, аналар. Арыстан баба, Құлқожа баба, Естәуі баба, Айша баба, Түктібай ата, Сүйінбай ата, Сарбай ата, Жамбыл ата, Қайыңдар ата, Әнет баба, Қарға баба, Лашын баба, Шерімбай ата, Қарахан ата, Қожамберді батыр, Қанжы батыр, Саурық батыр, Сыпатай ата, Маралышан баба, Үндемес ата, Үрек ата, Бекет ата, Есет ата, Бектау ата, Жақып ата, Жалғап батыр, Жидебай ата, Сеңгібай қажы, Дербісал ата, Күшікбай батыр, Кеңгірбай ата, Өскенбай ата, Ырғызбай ата, Аянсұлу Баянбай ата, Ниязбай ата, Қырықбай басы, Дүзен әулем, Домбауыл ата, Аяққа Әмір ата, Асан ата, Жылқайдар ата, Бауырбай, Жолбарыс хан ата, Әлбесе Естек ата, Бәйдібек ата, Ескелдібей, Алаша хан ата, Жошы хан ата, Белдібек хана, Шүйіншәл ата, Сейілхан ата, Хамзе ата, Жанпейіс ата, Жанпелпан ата, Жанай ата, Қосай батыр, Қосағалыбей, Асан әліби ата, Ақан сері, Ақжігіт ата, Қазірет науан, Баян батыр, Құлсары ата, Қарашы ата, Дадан ата, Ибрагим ата, Қарашашан, Арабия Сұлтан Бегуана, Сұлтан Бейверс ата, Қорықта ата, Қорасан ата, Қордай ата, Айғаным ата, Құлауыз ата, Жылағын ата, Боздағы ата, Ердене, Шабанбай ата, Қабанбай ата, Қарасай ата, Ағымтай ата, Ағбай батыр, Бәремана, Мұмбай ата, Сейілхан ана, Мәшкүр Жүсіп ата, Дәуітбек ата, Атымтай Жомарт, Мәмбет батыр, Мүрәлібап аға ата, Есенғожа ата, Абай ата, Шәкәрім ата, Бейс ата, Тұранғұл, Бибатима ана, Ақсақ қыз ана, Шыны қыз ана, Бабат Кішас Тәйзіз, Қараур ата, Ақбұр ата, Үгіш ата, Ерғаян, Сақыба анасы ата, Қоянкөз ата, Шахан ата, Мұхтар ата, Қажымұқан ата, Аблайхан ата, Кенесар хан ата, Орманбет би ата, Битан ата, Балабақ ата, Сейдалы Сарпоқа ата, Әлмерек абыз, Наурызбай батыр, Жалғаш ата, Көтентау ата, Құрқатау ата, Шірікбай ата, Үгеш ата, Тектұрмас ата, Түркібас ата, Есімхан ата, Қасымхан ата, Қырықбай ата, Айғожа ата, Байғожа ата, Барақ батыр, Аурай ата, Шорман батыр, Қоңыр әулие, Мағауия ата, Теректі ата, Арасан Құрасан әулие, Қыз әулие, Сыландана, Маралана, Әнвәрбиана, Зингова, Зұлқарнайын Құдыс ата, Қылғыжан ана, Қойлық ата, Бүгінбай батыр, Ақтан қалбе, Рысқұлова ата, Қыдыржа Аруақ, Сүгіра ата, Ықылас ата, Құрманғазы ата, Тәттімбет ата, Қазбек би ата, Майқұл би ата, Төлеу би ата, Қазбек би ата, Әйтек би ата, Саққұлақ би ата, Қарамен би ата, Бопай ана, Дана қалан ена, Мұрат ата, Сапар ата, Қаныш ата, Мағжан ата, Сәкен Сейфуллин, Халиф Алтай ата, Қажыбаба, Шәмші Аруақ, Сағадат Аруақ, Дана хан Аруақ, Мейрамбай Аруақ, Мәдина Аруақ, Бәтен Аруақ, Домалақ ана, Зеріп ана, Ұлжан ана, Зира ана, Бабажан ана, қабыл болсын.